Akşın ulttuk karzı 34 trilyon dolardan asıp rekordtuk kürsetkişke jetti. Hükümet bereşeginin 96 zılgayuı el ekonomikasının ulttuk kaupsizdikine qater töndüret deydi mamandar. Sebepi, hazırdın özünde karız gülemi ışkı jalpı önümden 20% asıp ketken. Menşikti dilşimiz Jalgas Sadvegulu sarapşılardın pikirin tıңдап көрді. Жарты жыл бұрын ғана Ақ үй мен Конгресс ел экономикасын дефолттан сақтау үшін ұлттық қарыз межесін уақытша алып тастаған еді. Яғни үкіметке құнды қағаздар шығару арқылы кедергісіз қарыз алуға мүмкіндік бергенді. Соның салдарынан мемлекеттік берешек күрт өсті. Алты айдың ішінде 2 триллион долларға көбейді. Конгресс ұлттық қарыз 2029 жылы 34 триллион болады деп болжаған еді. Алайда бұл межеге 5 жыл ерте жетті. Ұлттық қарыз мөлшерін шынайы уақыт режимде көрсететін арнайы сайттың мәліметіне қарағанда мемлекеттік берешекті әрбір америкалыққа шаққанда 100 000 доллардан, ал әрбір салық төлеушіге бөлгенде 264 000 доллардан келеді. Мамандар бұндай тенденцияға тоқтау болмаса, ұлттық экономика тоқырайды деп отыр. Ақыш үлкен қарыз дағдарысының алдында тұр. Үкімет шығаратын құнды қағаздарды алушылар азайды. Ал елдің тұрмыстық жағдайы нашарлап, бай мен кедейдің арасы тым алшақтап барады. Саяси партиялар халықтың әл-ауқатын ойлаудың орнына саяси ұпай жинау үшін популистік әрекеттерге әуес. Бұл экономикаға ешқандай жақсылық әкелмейді. Сондықтан бізге орта жолды таңдайтын партияаралық ымыра керек. Ақышты билеп төстеп отырған екі партия да ұлттық қарыз мөлшерін азайтуға мүдделі. Бірақ екі жақ екі түрлі жолды ұстанады. Демократтар ірі корпорациялар мен байларға салықтар арттырып, кірісті ұлғайтқысы келеді. Бұған республикалықтар түбегейлі қарсы. Олар керісінше әлеуметтік және медициналық шығындарды және жасыл экономиканы дамытуға бөлінетін қаржыны қысқартуға құлшынып отыр. Бірақ бұл ұстаным демократтарға ұнамайды. Заң шығарушылар сайлаушылар үшін бір мәмілеге келуі тиіс. Өзгеріс жасамасақ, салықты көтеру, шығындарды азайту секілді қатаң болса да, нақты шараларды қолға алмасақ, пайыздық мөлшерлеме өсе береді. Көптеген америкалыққа үй алмақ түгілі тіпті көлік сатып алу мұң болып қалады. Ал ұлттық берешектің тоқтаусыз өсуі бюджетке үлкен салмақ салып жатыр. Себебі үкімет қарыз берушілердің тек пайыздық үстемесін төлеу үшін күн сайын 2 миллиард доллар жұмсауға мәжбүр. Былтырдың өзінде 750 миллиард доллар төлеген. Яғни бұл ұлттық қауіпсіздікке жұмсалған ақша мен пара-пара қаржы. Десе де ақш бюджетіне түсетін ауыртпалық әлде артатын секілді. Себебі үкіметтің әзірге шығындарын өтеу үшін сырттан қарыз алғаннан басқа амалы жоқ. Жолға Сәлбекұлы, ақш, Вашингтон.